Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі рецепт сіздермен сникерс пирогтың рецептімен бөлісемін. Бірден дайындалады, оңай жасалынады. Дәмі өте керемет, жасап көруге кеңес беремін. Каналыма тіркеліп, подписка басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Онға какаоны қосамыз. Какаомызды қосып, кішкене араластырып жібереміз. Содан соң бір шай қасық разрыхлителімізді қосамыз. Тағы да қантымызды қосамыз. Осылай барлығын біріктіріп, кішкене араластырып жібереміз. Содан соң майымызды қосамыз. Майымызды қосып, крошка илейміз. Мен описанияға бәрін қанша керектігін, граммның бәрін жазып қойдым. Сол жерден қарайсыздар. Составын неше кететінін. Осылай крошкаға бірінші илеп аламыз. Майды нетіп крошка қылып. Енді бір жұмыртқа қосып, қамырдың басын біріктіріп илейміз. Қамырымыз дайын болды. Осылай қолға жабыспау керек. Жұмсақ әрі қолға жабыспау керек. Өстіп шығады қамырымыз. Осыны салапанға салып 20 минутқа қойып қоямыз. 20 минут менде тұрды. Енді осы қамырымызды формамызға жайып, әбден жайып, формасын іштей шығарамыз. Осылай қолдың көмегімен әбден ішін жайып тегістейміз. Енді жан-жақтарын тоже тегістеп, реттеп шығамыз. Бортиктары бәрі біркелкі болу керек. Осымен дайын болды. Енді ішіне салатын салмамызды дайындаймыз. Қоюланған сүтімізге, сгущенкамызға жаңғағымызды қосып араластырып аламыз. Дайын болды. Енді осыны қамырдың ішіне салып, жаймалап, реттеп аламыз. Тегістеп, әдемілеп жағып шығамыз ішіне. Тегістеп, әдемілеп жағып болған соң, пешімізде 170-180 градуста 20-25 минутқа пісіріп аламыз. Пісті, дайын болды. Енді бетіне салатын ганашымызды жасаймыз. Мен шоколадты микроволновкада ертіп алдым, май қосып, оның үстіне жаңғақты қостым. Осылай бетіне құйып шығамыз. Бар жағына жайып, бетіне жағып шығамыз. Жағып болған соң холодильникке 20 минутқа қойып қоямыз. Осымен сникерс пирогымыз дайын болды. Керемет, өте дәмді болып шықты. Жасап көруге кеңес беремін. Бірден жасалынады, әрі оңай жасалынады. Керемет болып шығады. Каналыма